Қазақстан кітап оқымайтын ел атанды. Мұндай деректі World Population Review әлемдік зерттеу жариялады. Бұл есеп әр мемлекет тұрғындарының орта есеппен жылына адам басына шаққанда неше кітап оқитынын анықтайды. 2024 жылғы рейтингде ақш көш бастап тұр. Зерттеуге сәйкес америкалықтар аптасына кітап оқуға шамамен 7 сағатын арнайды екен. Бұл жылына 357 сағат деген сөз. Басқаша айтқанда, әр ақш тұрғыны жылына 17 кітап оқиды. Ал одан кейінгі орын сәл ғана айырмашылықпен Үндістанға тиесілі. Мұнда әр тұрғын жылына 16 кітаптан оқиды. Үшінші орында Ұлыбритания болса, бестікті Франция мен Италия қорытындылайды. Қызығы, осы рейтингде Қазақстан 98 елдің ішінде 92-ші орынға жайғасыпты. Бізде тұрғындар жылына орта есеппен 65 сағат кітап оқиды екен, бар жоғы бұл 2-3 кітап деген сөз. Енді біздің институттың зерттеуіне келсем, былтыр осы тақырыпта сарапшыларымыз сауалнама жасаған еді. Нәтижесінде респонденттердің жартысынан көбінің кейінгі жылдарда бірде-бір кітап оқымағаны анықталды. Ал 29% максимум 3 кітап оқыса, 10% 4-6 кітап оқыған, оннан астам кітап оқығандар үлесі 4,8%. Демек, расында да көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Осы орайда бізде кітап оқығанды ұнатпайтын өңірлердің рейтингін айта кетсем, бірінші орында Маңғыстау, екінші орында Солтүстік Қазақстан, сосын Қызылорда мен Батыс Қазақстан облыстары. Азаматтардың табысы мен білім деңгейі неғұрлым жоғары болған сайын, кітап оқуға деген қызығушылықта арта береді. Ал сіз жылына шамамен неше кітап оқисыз?